Қазақстандық Еуразия бірінші арнасының түсіру тобы Ливанда шабуылға тап болды. Журналистер тобы Бейрут қаласында араб көктемі туралы фильм түсіруге барған. Жексенбі күні түнде Тайм журналының жергілікті тілшісі Раями Айшиден сұхбат алып тұрған кезде 20 шақты адам оларды қоршауға алып, жазылған сұхбатты өшіруін бұнымен қоймай ақша талап еткен. Оларды соққыға шығып, режиссер Владислав Колесовтың араб көктемі жобасының жетекшісі Александр Замысловтың да қолы сынған. Денсаулығым жайлы айтар болсам, қолы сынған адам өзін қалай сезінсе, менің жағдайым сондай. Бақытыма орай айтарлық қиыншылық болған жоқ. Қазір гипстемін. Дегенмен дәл қазір бізді ливандық полиция қала көшелерін заңсыз түсіргеніміз үшін қамауда ұстап отыр. Фильм түсірілімі жақсы жүріп жатыр, бірақ соққалып түсіндіру жұмыстары үшін біраз уақыт жоғалттық. Дегенмен шетелдік медиаға сұхбат берден тайсақтайтын бірнеше адамды түсіріп алғанымыз үшін қуаныштымыз. Еуразия арнасының басшылығы болған оқиға жайлы қандай да бір мағлұмат беруден бас тартты. Бір қызығы, ливандағы оқиға туралы таратқан хабарды да сайттан алып тастады. Қазақстандық әділсіз сөз бостандығын қорғау қорының сарапшысы Ғалия Әженова бұл жағдайда журналистер барған елдің қарапайым ережелерін бұзған болу керек деп болжам жасайды. Олардың түннің ортасында ешқандай қастарында күзету жоқ, ештеңе жоқ, далаға шығу ол бір. Екінші, бөтен елде жүріп, біздің дипломатиялық органға хабарласпағаны. Ливан мемлекетінен өздеріне көмек сұрамауы. Мәселен, дипломатиялық жолдарменен сол құқық қорғау органдарынан бір жаңағы күзетпе қастарына, я бір солдаттарды ма, я бір амондарды ма, біреулерді егер оларға сол сюжет қажет болғанда соларды бірге алып жүруге болар еді ғой. 2010 жыл араб елдеріндегі көтерілістер легі Ливанды да шарпып өткен еді.